Баршаңызға сәлем, сіздермен Манат. Бүгін біз осындай үй жағдайында жасалатын дәмді жұмсақ лепешканың рецептімен таныстыратын боламын. Ең алдымен бізге жылы суымызға 350 грамм қолдандым. Соған 1 шай қасық тұзымызды және 1 ас қасық жақсылап қозғап араластырып, 1 ас қасық дрожж және 1 ас қасық сұйық майымызды қосып жақсылап араластыратын боламыз. Менің каналыма тіркеліп, белгісін басуды ұмытпаңыздар. Мен сіздермен түрлі рецепттермен бөлісетін боламын. Және осы араласқан суымызға 350-400 граммдай жұмсақ қамыр елейтін боламыз. Бірінші осылай қасықтың көмегімен, кейін қолмен жуала қылып елеп аламын. Жақсылап июі қанғаны дұрыс, өйткені сол кезде қамырымыз жақсы июі қанып көтерілетін болады және өте жұмсақ болып тұрады. Осылай қолмен жақсылап араластырып алатын боламын. Осылай барлығын жақсылап жуала қылып араластырдым. Осының бетін 1 сағат көлемінде жауып қойып, жылы жерге қоятын боламыз. 1 сағат көлемінде болды, міне жақсы көтерілді. Енді кезекте дастарханымыздың бетін сәл майлап алып, қолымызды да майлап, осылай жуала қылу үшін осылай ұзынша етіп созып алып, кейін 4 бөлікке бөліп аламын. Осылай барлығын жуала қылып, тағы да ыдысымызға салып, 10-15 минутқа бетін жауып, көтерілгенін күтеміз. Өте сәтті рецепт, бір жасағаннан өте жақсы жұмсақ нан шығады. Сондықтан менің каналыма тіркеліп тұрыңыздар, мен сіздермен сәтті рецепттермен бөлісетін боламын. Осылай бетін жауып 10-15 минутқа қоямыз. Бір жұмыртқамызды жарып, бетіне 1 ас қасық сүт құйып, осы жуаламызды нан формасына келтіріп, одан кейін бетіне жап шығатын боламын. Осылай қолмен формамызды жасап аламыз. Енді кезекте вилкамен осылай шанышқымен ортасын тесіп шығамыз. Бетіне жұмыртқамызды жағып, 180 градусқа 20-25 минутқа немесе пештеріңіздің қызуына байланысты қызарып піскенше қойып қоясыздар. Менің каналым Құрметті достар, менің каналыма тіркеліп, менің каналымдағы видеоларды WhatsApp желісі арқылы достарыңызбен бөлісеңіздер болады. Өте жақсы, жеңіл, сәтті шығатын рецепттердің бірі. Менің YouTube каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Сол кезде сіздер менің жаңадан шыққан видеоларымды бірінші болып көретін боласыздар.